саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы әртүрлі деректер типтерімен жұмыс істеуге арналған мобил тілінің құралдары. Дәрістің мақсаты әртүрлі деректер типтерімен жұмыс істеуге арналған мобил тілінің құралдарын қарастыру. Мобил тілінің негізгі объектілері мен олардың типтері мына жердегі кестеде көрсетілген. Жол типі стрим, атау name типі бүтін сан integer, бөлшек немесе рационал сандар rational, ондық сан numeric, extended numeric, комплекс сандар төрт түрі болады: комплекс integer, комплекс rational, комплекс float, комплекс number. Тізім list, жиын set, функцияны шақыру function. Мысалға жат экстен функцияны шақыратын болсақ. Және бұл типтердің әрқайсысының ішкі типтері бар. Арифметикалық өрнектерді тұрғызған кезде арифметикалық операциялар қолданылады. Қосу және азайту, көбейту және бөлу, дәрежеге шығару сияқты. Екі алгебралық өрнекті байланыстыратын қатынас амалдары: кіші, үлкен, кіші немесе тең, үлкен немесе тең және тең емес өрнектің жаңа типін қалыптастырады. Сандардан бөлек мобилде жолдармен жұмыс жасауға болады. Жолдық өрнектер шектелген қос тырнақшамен беріледі. Мұнда сонымен қатар осындай тырнақшалармен шектелген символдардың кез келген тізбегі жолдық мән ретінде қарастырылады. Кіші әріптермен берілген мәндер мобил тілдің тестілеу құралдары көмегімен стринг типті мәндер ретінде танылады. Символдық мәндер қарапайым, сол сияқты жоғары тырнақшалармен шектелген құрамдық идентификаторлармен де сипатталады. Мұнда тырнақшалармен шектелген символдардың кез келген тізбегі символдық мән ретінде қарастырылады. Символдық өрнектер мобил тілдің тестілеу құралдарымен символ name типіндегі мән ретінде танылады. Мұны келесі қарапайым мысалдан көруге болады. Мысалға типін анықтайтын болсақ, бұл жерде AV, AVZ, Академия ноосфері, бұлардың барлығының да типі символ, символ, символ болады. Келесі мысалда бұл жерде барлығы символдық типтер берілген. Сондықтан да нәтижесін true деп шығарады. Яғни ақиқат деген сөз. Тізім тік жақшаға алынған өрнектердің реттелген тізбегі. Ал жиын фигуралы жақшаға алынған өрнектердің реттелмеген тізбегі. Мына жердегі мысалға бірінші бұл әртүрлі тізімдерді беру. Ал келесі жиында бұл бірдей жиындар болып есептеледі. Тізімдер тізбек сияқты өз элементтерінің ретін сақтайды. Сондықтан индекс көмегімен тізімнің кез келген элементінің мәнін алуға болады. Бұл жиын ішінде әділ. Сонымен қатар тізім элементінің индекстік формасында жаңа мән беруге болады. Осылай тізімнің сәйкес элементімен өзгертіледі, бірақ мұндай техника жиын элементтеріне жүрмейді. Массив тізім концепциясының әрі қарай дамуы болып табылады. Массивті жариялау үшін меншіктеу амалының оң жақ бөлігінде array функциясы қолданылады. Кесте массивтердің директор құрылымы сияқты әрі қарай дамуы болып табылады.
Онда оның индекс ретінде тек қана бүтін сандарды емес, не нәрсені де қолдануға болады. Кесте құру үшін table функциясы қолданылады. Оның параметрі индекстік функция мен дізім, немесе индекс мән жұптар жиыны болып табылады. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.